Бүгінгі жаңалықтар толығырақ. Елімізде соңғы күндері жұмыртқа бағасы шарықтап барады. Құс шаруашылығы мен айналысатындардың айтуынша, өнімді өндіруге қажетті шетелден әкелінетін шикізаттардың да бағасы өскен. Сондықтан өзімізде субсидия сұрап үкіметке алақан жайып отырмыз дейді. Ал онсызда қымбатшылықтан жаны қысылған жұрт өз елімізде өндірілетін жұмыртқаның бағасына бақылау жасай алмаған биліктегілерге ашулы. Сонымен ең қымбат жұмыртқа қай өңірде сатылып жатыр? Аймақтардағы әріптестерім айтсын. Қызылорда қаласында жұмыртқа соңғы 10 күннің ішінде едәуір қымбаттаған. Мәселен, бұған дейін дүкендер мен ірі сауда орталықтарында өнімнің бір данасы 45-47 теңгеден саудаланған болса, қазір баға бірден 53-54 теңгеге көтерілген. Тіпті базардың өзінде ең арзан деген жұмыртқаның 10 данасы 500 теңгеден сатылып жатыр. Ал қарапайым халық күнделікті пайдаланатын өнімнің бұлай шарықтап кеткеніне қапалы. Жұмыртқаны асып бере саласың, балдар әйтеуір жеп кетуге жеңіл тамақ қой негізі. Бірақ бағасы өте шарықтап тұр. Қалта көтермейтіндей бар. Қызылорда магазин қымбат. Сосын үш жүргеге боламыз әйтеуір. Социальныйдан аламын арасында. Тауы да қиын ғой жұмыртқаның өзінде. Құраны социальныйдеді тауыда жоқ мысалы. Оның өзі де қымбаттап кеткен. Ал базардағы бағаның күрт қымбаттауынан әлеуметтік дүкендерде жұмыртқа тапшылығы туындаған. Қазір мұндай дүкендердің сатушылары бұл өнімді тұрғындарға шектеп қана сатуға мәжбүрміз дейді. Ал еліміздің солтүстігіндегі дүкендерде жұмыртқаның 10 данасы 700 теңгеге дейін барады. Тұрғындар әлеуметтік маңызы бар тауардың күн сайын қымбаттап жатқанына наразы. Ал құс фермаларының мамандары өнімнің бұл түрінің құнын амалсыздан өсіруге тура келгенін айтады. Себебі шикізаттың бәрі шетелден келген соң сол жақтағы бағаға тәуелдіміз дейді. Инкубационный жұмыртқа, құс, асыл тұқымды құс, оборудование, вакцины, медикаменты, витамины, примиксы, минералы бәрі сырттан валюта келеді. Сол қазір қараңызшы валюта, например, евро, доллар, Ресейдің рублі қанша қазір. Соның үшін, если үкімет жақтан көмек болмаса, баға көтерілуі мүмкін. Құс өсірушілер оның үстіне үкіметтен өздеріне тиесілі субсидияны әлі ала алмай отырғандарын айтады. Соның кесірінен фермалардың көбі тығырыққа тірелген. Ал жуық арада жағдай реттелмесе, жұмыртқаның бағасы тағы 20%-ға дейін қымбаттайтынын жасырмайды. Қарағандыда да ең арзан жұмыртқаның 10 данасы 506 теңгеден сатылып жатыр. Ал жоғарғы сұрыптағылар тіпті 1300 теңгеге дейін тұрады. Дегенмен елдің ауыл шаруашылығы министрлігі бағаның бұлай өсуі маусымдық құбылыс деп мәлімдеді. Айтуларынша жылда жазда жұмыртқаға сұраныс аса байқалмайды. Ал тамыздан қазанға дейін баға 10-15%-ға өсетіні қалыпты дейді. Сондай-ақ ведомство жұмыртқаның қазіргі құнына электр энергиясының, газдың, бензиннің, қызмет көрсету тарифтерінің және тіпті көлікпен тасымалдау құнының қымбаттағанына да әсер етіп жатыр дейді. Құс фабрикалары үшін жемшөпті тасымалдауға арналған вагондар жетіспейді. Бұл да бағаға әсер етіп отыр. Жалпы құс өсірушілерге айына 300-ге жуық вагон үздіксіз жұмыс істеу үшін қажет. Алайда вагондардың басым бөлігі бидай экспортынан жіберілуіне байланысты құс өсірушілерге берілетін вагондардың саны өте жеткіліксіз. Яғни вагон жетпегендіктен жұмыртқа тасымалдаушылар көлік қызметіне жүгінеді. Оның жанар жағар майы қызметімен қосқанда шарықтаған баға айналып келгенде жұмыртқаның өзіндік құнын өсіруге әсер етеді дейді. Әрі министрлік бағаны ортадағы делдалдар мен сауда желілер көтеріп отыр дегенді алға тартады. Себебі қыркүйек айында өндірушілердің 10 жұмыртқаның орташа бағасы 321 теңгені құраса, көтерме бағасы 378 теңге, ал бөлшек саудада 412 теңгеге шыққан. Министрлік құс шаруашылықтарына сатылған бір жұмыртқаға 3 теңге мөлшерінде субсидия беріліп жатқанын атап өтті. Оған биыл республика бюджеттен 6,5 миллиард теңге бөлінген. Диана Сапарқызы, Абай Нұржанұлы, Руслан Жасланұлы, Информбюро.